Сәлем баршаңызға, есімім Аяулым. Каналыма қош келдіңіздер. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта өте дәмді рецепттер шығатын болады. Бүгін сіздерге осындай блинный торттың жасалу жолын көрсететін боламын. Столдарыңызға ұялмай қоясыздар, өте дәмді болып шығатын ерекше торт. Бұл тортты жасау үшін бізге блинный ең алдымен жасап аламыз. Ыдысымызға 4 жұмыртқамызды, оның үстіне 6 ас қасық қантымызды саламыз. Мен сіздерге блинныйдың жасалу жолын көрсеткен болатын. Алдағы видеоларда қарап көрсеңіздер болады. Осылай қанттарыңызды салып, үстіне тұздарыңызды салып, жақсылап араластырып аласыздар. Осының үстіне ұнымызды саламыз. Ұнды бірден салмаймыз, екіге бөліп саламыз. Осылай бірінші ұндарыңызды салып бір араластырып, оның үстінен сүтті, жылы сүттеріңізді құйып, сүтті де бірден құймайсыздар, бөліп құясыздар. Бірінші ұнды, сосын сүтті, сосын қайтадан ұндарыңызды саласыздар. Екіншісін ұнды бір араластырып, жаңағы сүттеріңіздің екінші жартысын құясыздар. Бәрін бірден құймайсыздар, бәрін бөлек-бөлек. Суды да дәл солай, жылы суларыңызды да екіге бөліп құясыздар. Сонда осы рецеппен дәл осылай жасасаңыздар жақсы шығады. Екінші суымызды да қостық. Осыны жақсылап араластырып, бір масса болғаннан кейін 6 ас қасық сұйық майымызды құйып шығамыз. 6 асық сұйық майды құйып, оны да жақсылап араластырып, осы кезде табамызды қыздырып, табамызға сәл ғана майды құйып, блинныйымызды құйып шығамыз. Сіздерге бір лайфхак айтайын, осылай құйғаннан кейін артық қалың болып кетпес үшін осылай құйып аласыздар. Блинныйдың пісу ұзақтығы ары кетсе 2 минут. Екі жағында бірдей осылайынан ақырын ғана алып, екі жағында пісіріп құйдырып аласыздар. Мүлдем асты жабыспайды осы рецеппен жасасаңыздар. Мінекей біздің блинныйымыз дайын. Блинныйдың жалғыз өзін жеп жатсаңыздар, осылай жасап жесеңіздер болады. Блинный торт. Осылай кальцомен барлығын дөңгелек етіп кесіп аласыздар. Дәл осылай етіп. Осы уақытта біз торттың кремін дайындайтын боламыз. Ыдысымызға сливки 34%-тігіні құйып, жақсылап араластырып аламыз. Мінекей осындай болып торттың кремі болғанға дейін жақсылап араластырасыздар. Осының үстіне кукурузный крахмал салып, және айта кететін, мен арасына малина қостым. Малинаның үстіне де осындай кукурузный крахмал, сахарный пудра, сахар салып жақсылап араластырып жіберіңіздер. Бұл кішкене кислый болғандықтан торттың дәмін өзгертіп жіберуі мүмкін. Осылай тәтті қылып аласыздар. Осының үстіне кремнің үстіне де қант салып жіберіңіздер. Оның үстіне 5 либо 4 қасық сметана салып жіберіңіздер. Дәмді болып шығады. Осының бәрін салып, жақсылап бір араластырып жібересіздер. Бір масса болғанға дейін араластырасыздар, және де жаңағы малиналарыңызды саласыздар. Малинаны салғаннан кейін түсі де, дәмі де барлығы өзгеретін болады. Өте дәмді болып шығады. Осылайынан малинаны араластырсаңыздар, түсі де керемет болып шығады. Розовый, ашық розовый болып қарап тұрсаңыздар. Енді тортымызды жинаймыз. Осылай кальций қойып, жаңағы блинныйларыңызды шет-шетіне осылай қойып шығасыздар. Дәл видеодағыдай шет-шетіне осылай қойып шығасыздар блинныйларыңызды. Өте дәмді болып шығады бұл торт. Осылай барлығын қойып шыққаннан кейін ортасына осылай кремдеріңізді бір жағып, ендігі блинныйларыңызды осылай арасына кремдеріңізді жағып, жинап шығасыздар торттарыңызды. Барлық блинныйларыңыз. Менде блинный 15 штукты арасына салып шықтым. Өте биік болды менікі. Барлығын осылай жинайсыздар. Кремдеріңізді жағып, арасына банан салып жүрсеңіздер болады. Менде банан болмағандықтан мен олай қоспадым. Если сіздер қосқыларыңыз келсе, ұнатсаңыздар, арасына қосып жіберсеңіздер болады. Ең бетіне де осылай кремді қалыңырақ қылып жағып, жаңағы шетке жинап қойған блинныйларыңызды бетіне жауып шығасыздар. Осылайынан
дәл видеодағыдай шет-шетін осылай кіргізіп жіберіңіздер. Әсемдік үшін қалған кремдеріңізді дәл ортасына осылай жағып, малиналарыңызды бетіне қойып, холодильникке бір 2-3 сағатқа қойып қойсаңыздар жақсы болады. Неге біздің тортымыз дайын, блинный тортымыз дайын. Қарап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Қараңыздар, биіктігі де үлкен торттан да айырмашылығы болған жоқ. Дәмі де ерекше. Блинныйдың жалғыз өзін жегенше осылай торт қылып жасап жесеңіздер болады. Өте дәмді болып шығады. Отбасыларыңызға міндетті түрде жасап беріңіздер. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған аяулым. Рахмет.